Құрметті бауырлар, қазір ғана жаңа отбасынан шықтық. Кішкентай қаршадай қыздардың жылап экранның ар жағынан көрген бір бөлек, бірақ қасында отырып қызыңдай қызың, балаңдай балаң көз жасын тия алмай, балалық шағында қуанып жүретін кезінде үйдің арендасына ақша жинаудан шаршап кеттік, қиналып кеттік деген сөздерді естігенде жүрегің ауырады. Құрметті ағайын, жететін шығар. Жемқорлық, парақорлық бәрін тоқтатсақ, сол балаларға бәрі жетер еді. Сол балалар бақытты болып жүретін еді. Шынымен жететін шығар. Алланың қаһарына ұшыраймыз ғой біз бүйтіп. Шыға сала көршінің үйіне кірсек, инвалид кісі жылап отыр. Мен мүгедектігіме, мүгедекке шығу үшін ақша сұрап отыр деп. Жететін шығар осындай жетім жесір, қарып қасірлердің ақшасын жеу деп. Тоқтату керек шығар.